Еріктілік ерлікпен тең. Ол тамшыдай көрінгенмен теңізге айналатын мейірім секілді. Біз еріктілікті қазіргі заманның тренді деп ойлауымыз мүмкін. Алайда оның тарихы мен тағылымы тереңде жатырғанын сіз білесіз бе? Қазақ халқы үшін волонтерлік ұғым таңсық түсінік емес. Ол халықтың тұрмыс тіршілігімен бірге қалыптасқан өмір салты. Оның айқын көрінісі асар дәстүрі. Ел болып бірігіп, мұқтаж жанның мәселесін бірге шешу, ауыр жүгін бөлісу, бейнетін жеңілдету асардың басты мәні болған. Бұл игі істе пайда көзделмей, еңбектің өтеуі сұралмаған. Бұл қазақтың мәрттігін ғана емес, бауырмалдылығын, көпшілдігін білдіреді. Кей өңірлерде асарды үмей деп те атаған. Үмейге жиналғандар тек жұмыс істеп қана қоймай, ән айтып, көңіл көтеріп, рухани қолдауда көрсеткен. Сол себепті халық арасында үмейге келген үндемей қалмайды деген сөз қалыптасқан. Ата-бабадан аманат болып жеткен осы асыл қасиет уақыт озса да өз маңызын жоғалтқан жоқ. Ол бүгінгі қоғамда да түрлі атаумен, түрлі кейіпте жалғасын тауып келеді. Мәселен, Қазақстан Кеңес одағы құрамында болған уақытта еріктілік қызмет көбіне мектеп оқушыларының Тимур қозғалысы аясында жүзеге асқан. Оқушылар жалғызбасты қарттарға көмек көрсетіп, үй шаруасына жәрдемдескен, қажетті тауарлармен тіпті қолдау көрсеткен. Бұл сол уақыттағы ұжымшылдық пен әлеуметтік жауапкершіліктің көрінісі еді. Қазіргі таңда шет елдерде волонтерлік өмір салтына айналған, ал сол қызмет түрі 19 ғасырда басталған деген деректі естіп пе едіңіз? Қоғамға мен қажетпін, маған қоғам қажет деп, әрекетіне қайтарым сұрамай қарекет қылатындардың бастауында Жан-Анри Дюан тұр. Ол 1859 жылы Италия жеріндегі соғыс алаңына тап болып, көмектесуге дайын жандардан құралған ұйым құрып, ұлтына қарамастан жаралы сарбаздарға көмек көрсеткен. Осы әрекеттен кейін әлемге белгілі Қызыл Крест ұйымының құрылуына негіз болды. Міне, волонтерліктің бастауы осылай қаланды. Ұлыбританияда қоғамға өзгеріс алып келемін деген кез келген адам бос уақытын волонтерлікке арнайды. Мұнда 65 жастан жоғары еріктілердің саны 50%-ға асқан. Мұндай жастағы волонтерлер әсіресе балалар үйінің түлектеріне қамқорлық танытады. Ал Италияда азаматтар түскі уақытқа берілген 1 сағаттың жартысын тамақтануға, ал қалғанын қоғамға пайдалы іспен айналысуға арнайтын көрінеді. Олар күнделікті кеңсе киімінің сыртынан волонтер деген жазуы бар арнайы қызғылт сары форма киіп алып, қоқыс жинап көше сыпыра береді. Жақсылық жасауға жас шектеу жоқ, ал халыққа қызмет ету жүректен туған шынайы қамқорлық. Әлем бойынша психологтардың айтуынша ерікті түрде көмектесу тек қоғамға пайда келіп қана қоймай, адамның ішкі жан дүниесін жарықтандырып, күш-қуатын арттырады, денсаулығын нығайтады. Сондықтан еріктілік тек өзгеге көмек емес, өзіңе жасалған ең асыл сый, жүректен шыққан биік қадам. Өйткені мейірімді жанашыр қоғам жанашыр адамнан басталады. Осы ретте 2026 жыл Біріккен ұлттар ұйымының шешімімен халықаралық волонтерлер жылы болып жарияланды. Бұл бастама волонтерлікті әлемдік деңгейде жүйелі дамытуға, азаматтық жауапкершілікті күшейтіп, қоғамның әр мүшесін пайдалы іске тартуға мүмкіндік бермек.